Қолөнер халқымыздың ерте заманнан келе жатқан төл өнері. Шаһар тұрғындарына осы өнерді таныстыру мақсатында халық мұрасы халық қазынасы атты көрме жәрменке өтті. Шараға мегаполис шеберлерінен өзге түрлі аудандардан қолөнер шеберлері жиналып, қонақтарға ұлттық нақыштағы бұйымдарын ұсынды. Жыл сайын өтетін аталмыз іс-шара арқылы халқымыздың салт-дәстүрі дәріптеледі. Жиынның мақсаты іскер жандардың қолдан жасаған бұйымдарын халыққа көрсету. Өңірімізде осы салада еңбек етіп жүрген шеберлер қолөнер бұйымдарының арқасында бүгінде өз кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Сондай-ақ жиында тоқыма шеберлері де өз қолымен жасаған туындыларын таныстырды. Ал дәстүрге айналған бұл қолөнер көрмесі жылдан жылға маңыздылығы артып, көпшіліктің сұранысына ие. Қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесін біз жыл сайын ұйымдастырамыз. Жергілікті және Түркістан облысынан келетін қолөнер шеберлерімен заманауи талапта осы қазақтың ұлтын дәріптейтін заттарды атадан бабаға, балаға қалып жатқан осындай әдет-ғұрыпты сақтап, мынау өскелең ұрпаққа осы дәріптеу, осыны аманат етіп қалдыру мақсатында, осы біздің дәстүрімізге, салтымызға үйрету мақсатында осы іс-шараны ұйымдастырып отырмыз. Көрмені тамашалаушы тұрғындарға шеберлер қолдарынан шыққан туындыларын көрсетті. Теріден, ағаштан, қыштан, темірден, киізден зергерлік бұйымдардың ұлттық нақыштағы киімнен бастап, барлық үй жабдығының кең ассортименті ұсынылды. Өнерімізді жоғалтпай әрі қарай дамыту, жас ұрпаққа дәріптеу сіз бен біздің ортақ міндетіміз, дейді көрме жәрмеңкеге қатысқан Жамал Күдерова. 25 жылдан бері қарай кәсіпкермін. Қазір 10 жылдан асты, мына жеке өзім тоқыма нем бар. Тоқып, жастарды үйретіп, кейінгі ұрпаққа үлгі болып қалсын деп, кезінде шешемізден үйренгеніміздің бәрін жастарға үйретіп келе жатырмын. Өзім қызығып, ана білетіндерден үйреніп, солардан өзім ары қарай алып кеттім. Тапсырыстар алам үйде, құршақтар тоқиым, аяқ киім, кілем, алаша тоқиым. Барлығымен айналысып жатырмын. Қолөнер бұл ғасырлық тағылым, тектілік, хас шеберлік, аса талғампаздық, төзімділік және салт-дәстүріміздің қолданбалы өнерін бойына сіңірген сырлы өнер. Әрбір қолөнер туындысы өз заманның материалдық мәдениетінің үлгісі, халық талғамынан, әлеуметтік қоғамдық жағдайынан, діни сенімі мен салт-дәстүрінің көрінісі. Көрме орталығының мамандары бұндай ұлттық іс-шара жиі ұйымдастырылатынын айтады. Алдағы уақытта ұлттық дизайнерлердің байқауы қараша айында өтеді деп жоспарлануда. Гауһар Алдаберген, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.